Маңғыстау облысының мұнайшылары наразылық танытып жатыр. Oil Construction Company серіктестігінің қызметкерлері екі аптадан бері аштық жариялап, бүгінде олардың саны 400-ге жуықтаған. Талаптары сот шешімімен қызметі тоқталған тәуелсіз кәсіподақтар конфедерациясының жұмысын қайтадан жаңғырту. Ақтауда аштық жариялап отырған жұмысшылар қатарына Қаламқас пен Жетібай кеніштерінен және вақталық ауысыммен келгендер бар. Олар Оңтүстік Қазақстан облыстық ауданаралық экономикалық соты қаңтардың 4-ті күні кеңсесі Шымкент қаласында орналасқан Қазақстан тәуелсіз кәсіподақтар конфедерациясының жұмысын жабу туралы шығарған шешіміне наразы. Ал Маңғыстау облысы әкімдігінің баспасөз қызметі жергілікті әкім Али Гайдарбаев пен облыс прокуроры Дастан Сартаев бас көтеріп тұрған қызметкерлермен кездесіп, келіссөз жүргізіп жатқанын хабарлады. Сондай-ақ аштық жариялап тұрған адамдардың санын қысқарту да мүмкін болған. Бүгінгі таңда аштық жариялаған адамдардың саны қазіргі кешкі уақытқа 81 адам болып отыр. Маңғыстау облысының әкімі тарапынан оларға білікті медициналық көмек көрсетіліп, тәулік бойына дәрігерлер кезекшілік ұйымдастырып отыр. Компания қызметкерлерінің денсаулығы ұдайы тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр.